Төлебе ауданына қарасты Ленгір қаласының инфрақұрылымын жақсартуға биыл бюджеттен миллиардтар бөлінді. Жаңа мөлтек аудандарда су, газ, жол мәселесі шешімін табуы үшін. Сол қаражат талан-таражға түспей нақты жұмсалып жатыр ма? Осы сұрақтың төңірегінде жауап іздеген болатынбыз. Ленгір қаласы әкімінің орынбасары сол сұраққа жауап айтты. Қаражатқа жасалып жатқан жұмыстар алдағы бейнематериалда. Ленгір қаласы білесіздер, Төлебе ауданының орталығы болып саналады. Құрылғаны 1945 жылы 1 қазанда Ленгір қаласы құрылған. Қазақстанда халықтың саны 34 мыңды құрады, 34 мың 100 адамнан асып отыр. Қала жылдан жылға көлем үлкейіп, халықтың үлкеюіне байланысты, но бізде әлеуметтік жағдай жақсарып келе жатқанның белгісі деп ойлаймын. Бізде қазіргі таңда мынау қалада көптеген абаттандыру жағынан да басқа инфрақұрылым саласынан да көптеген мәселе оң шешімін тауып жатыр. Әсіресе сіздер білесіздер, осы мынау көптеген аудан әкімінің, қала әкімінің, облыс әкімінің жиындарында біздің мынау қаланың шығыс бөлігінде Алатау мөлтек ауданымыз бар. Алатау мөлтек ауданында көп жылдан бері мынау шешімді таппай келе жатқан инфрақұрылым мәселелері биыл республикалық бюджеттен қаржы қаралып шешімін тауып отырған жайы бар. Оның ішінде жаңағы атап өтсек, мынау электр жүйелері тартылып, толығымен тартылып қойылды. Сонымен қатар мынау жаңа массивке ауыз су құбырын тарту мәселесі қолға алынды, оған да қаржы қаралып отыр. Сонымен қатар мына автомобиль жолдарына да қаржы қаралып отыр, бірақ қазіргі таңда мынау су құбыры жүргізіліп біткеннен кейін барып автомобиль жолдары жүргізілетін болады. Ол енді тапсырыс беруші мекеме аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі. Сонымен қатар мынау өздеріңіз мынау қалаға кіріп келе жатқан кезде көрген шығарсыздар, биыл мынау бізде абаттандыру саласына да облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес абаттандыру саласына да өте көп көңіл бөлініп жатыр. Мынау біздің Ленгір қаласына кіреберіс Бектай көшесі бар, үлкен аудандық маңызы бар. Сол жерде біз қазіргі таңда темір бетонды әсемделген қоршау орнаттық. Қоршау орнатып, оған жаңа Ленгір сүйікті қалам деген жазуымен түнгі жанып тұратындай етіп әдемілеп әсемдеп қоршау орнатып жатырмыз. Бұның бәрі осы қаламыздың абаттануына көркіне көрік қосып келе жатқан жағдай. Оны қазіргі таңда мердігер мекеме асыл адам болып осы Құдай қаласа осы айдың ішінде толығымен бітіріп оны пайдалануға береміз. Сонымен қатар мынау бізде көбінесе қала әкімі осы қалада тұрғындармен кездесу барысында көп айтылатын мәселе мынау бізде спорт алаңшалары еді. Халық қазір енді мынау салауатты өмір салтына көп көңіл бөлуде. Мына бізде 2017 жылы қалада Төле би көшесінде және Мәделіханов көшелерінде екі ашық спорт алаңшалары орнатылған болатын. Енді уақыт келе тозды, одан бері 7-8 жыл уақыт өтті. Содан осы халықтың сұранысы негізінде былтыр осы қаржы қарастыруға ұсынылып, біз тараптан ол ұсынысынан жергілікті бюджеттен өзінің шешімін тапты. Бүгінгі таңда мынау жеке кәсіпкер Алмас деген азамат жаңағы Мәделіханов көшесіндегі спорт алаңшасын толығымен ағымдағы жөндеуден өткізіп қоршауларын жаңартып, астыңғы төсеніштерін жаңартып толығымен пайдалануға берілді. Қазіргі таңда барып көрсек те болады, оны көрсетуге де болады, көрсете аламыз да. Өте әдемі, қазіргі таңда жасы жеткіншек балалар ойнап сол жерде. Сонымен қатар бізде мынау Германиядағы ардагерлер қоғамдық кеңесі бар. Сол кісілер жаңағы ол жерде баскетбол ойнап күнделікті өздерінің іс шараларын өткізіп жатыр. Сонымен қатар бізде мына Төле би көшесінде де ашық спорт алаңшамыз бар еді. Ол да жеке кәсіпкер Спайп мемлекеттік сатып алудан жеңімпаз болып танылып, қазіргі таңда толығымен ағымдағы жерін өткізіп пайдалануға берді. Көшеге келген кезде мынау жедел жәрдем көліктері көшеміз таба алмайды, осындай көше бағыттаушыларын қойып беріңіздер деген ұсыныстар көптеп, 2 жылдың көлемінде алдында біз орнатқанбыз, бірақ жаңадан қосылған мөлтек аудандарында бұндай жоқ еді, бірақ биыл сол шешімін тауып сондай көше бағыттаушыларын орнатып бердік жергілікті бюджет есебінен. Сонымен қатар мынау біздер білесіздер, осы облыс әкімінің тапсырмасымен осы 2-3 жылдың көлемінде мынау көгалдандыруға да көп көңіл бөлініп жатыр. Көгалдандыру жұмыстарына. Сонымен біз мынау сол кезде арнайы проекті осы жерге ағаш егеміз, болашақ осындай суғару жүйесін орнатамыз деп жоспарлаған болатынбыз. Әрине біз талын ектік, биыл сол мынау ақша, жергілікті бюджеттен ақша қарастырып сол жерге тамшылату суғару жүйесін орнатып бердік. Біздегі осы қалалық жергілікті бюджеттен бірінші практика енгізіліп отыр. Бұрын аудандық мынау жолдар, ішкі жолдардың бәрі аудандық бюджет есебінен қаралып істелінетін еді. Биыл бізде
5 көшеге жергілікті бюджеттен ақша қойып отырмыз. Осы мердігер мекеме анықталды. 5 көшемізге биыл Құдай қаласа мынау Алматы, Жатақбаев, Сағандық, Бектайұлы агродүктен көшелеріміз бар. Соларға сметасын жасап, тиісті мынау сапа жолға сапа орталығының қорытындысын алып, соның негізінде қазіргі таңда осы жақын күндері жол жөндеу жұмыстары басталады. Осы мердігер мекеме анықталып отыр. Қалада негізінен инфрақұрылым мәселесі толығымен шешімін тапқан деп айтуға болады. Бұл жерде енді 100% газбен қамтылған. Жолдарымыздың жағдайы да 90-97%-ға жақсарды. Сонымен қатар енді күрделі мәселе жоқ емес, бар әрине. Ол су мәселесінде біз енді бұл су мәселесі шешімін тапты. Мынау Көктерек бұлақ көзіне су тазалау имараты орнатылған болатын. Қазіргі таңда енді мынау жаңбырлы кезеңдерде лайқаланып, мынау тұрғындарға ыңғайсыз туындатып, осы мәселе кейінгі жылдары аудан басшылары тарапынан қолдау тауып, қазіргі таңда су тазалау имараты орнатылып, іске қосылды. Сонымен қатар мынау енді кішкентай қала болған екен, қалада ол шетімен алды да бізде өтініштер көп. Мысалға мынау ойын алаңшаларын орнатып беру секілді өтініштер өптеп түсуде. Мынау одан осы күнге дейін біз 2017-18 жылдан бері қаланың өзінде қазіргі заман талабына сай ойын алаңшасымыз стрит паркауттар орнатылып берді. Әрине оны жылы келе біраз жерлерде бұрынғы уақытта жаңа темірден жасалған ойын алаңшалар орнатылған 2018-ге дейін. Ол қазір сол жерде бізде демеушілер есебінен мынау Ешенқұлов көшесінде біздің кәсіпкер Ешенқұлов ағамыздың Ешенқұлов қуаныш қоры бізге демеушілік есебінен балалар ойын алаңшасын орнатып берді. Басқа да мәселелер өзі кезең-кезеңімен шешімін тауып келе жатыр. Ленгіде су мәселесі қазіргі таңда енді су 24 сағат беріліп жатыр. Бірақ кейде мынау жаңбырлы кезеңдерде сәл лайқанатын жағдай туындайды. Өйткені мынау тұрбаның ішінде де әлде де бұл жаңадан жүргізілген су құбыры болған екен. Су келген уақытта бір жерде су құбыры тесіледі. Басқа да жағдай болғанда суды өшіреді. Сол кезде суды қайтып берген кезде ол тұрбаның ішінде су оншамша қалған топырақтың бәрі қазір көтеріледі. Сол мезетте сәл лайқанады, бірақ ол бір жарты сағат, бір сағат ағызып кішкене тұндырса ол орнына қалпына келеді. Ол мәселе шешімін тапқан. Бізде былтыр мынау білесіздер, эстакада көшесінде былтыр ол жүргізілген. Оларға қазіргі таңда толық газға қосылды. Біз енді бұл мемлекет тарапынан орталықтандырылған газ құбыры тартылады мердігер есебінен. А бірақ одан үйге дейінгі абонентский құбырды ол абонент өз есебінен тарту керек. Ол тұрғындарға түсіндіріледі. Олар ары қарап сол өзінің есебінен тарту керек деген. Оған біз енді көмекшілерді тарту үшін арнайы бір мекемелермен өздерін келістіріп беруге жағдай жасаймыз. Олар өзі сол мекеме өзі ары қарап әр үйге қосып жағуға дейін жағдай жасап беруге. Ол енді шешім тауып келе жатыр бәрі. Осы инфрақұрылым мәселесі еді, бұл да мәселе шешімі. Сол кейін мына электроподстанциясы еді бізде. Өйткені бізде мына қаланың шығыс бөлігінде Қазығұрт, Саман мөлдек аудандарында электр несі әлсіз. Әлсіз. Қазіргі таңда электр подстанциясында құрылысы жүріп тұрды. Сол қосылған жағдайда бұл да өз шешімін табады. Негізгі күрделеніп қалған мәселелер кезең-кезеңімен шешім тауып келе жатқан жағдайы бар. Алатау мөлтек аудандағы электр жүйесіне 2024 жылға жаңа ұлттық қордың трансферті есебінен 268 миллион қаралып отыр. Қаралып оның 171 миллионы бүгінгі таңға игерілген. Сонымен қатар мынау ауыз су жүйесі бойынша 2024 жылға жаңа республикалық қорынан нысаналы трансферттер есебінен 1 миллиард 153 миллион 650 мың теңге қаралып, қазіргі таңда 675 миллион 844 мың теңге игеріліп отыр. Жұмыстар жалғасуда, әлі біткен жоқ. Оны қазіргі таңда тапсырыс беруші мекеме бөлім тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлім тарапынан толыққанды мәлімет алсаңыздар болады.